саламатсыздар ма? Пайтон тілінде қосымшыларды құру атаулы пәніміздің кезекті дәрісінің тақырыбы графика. Яғни Пайтон тілінде графиктік мәліметтерді өңдеу мүмкіндіктері. Өздеріңізге мәлім, кез келген тілде графиктік мәліметтерді өңдеу үшін графиктік режимнің немесе графикалық құрылғылардың орындалатыны белгілі. Сол секілді Пайтон тілінде де графиктік мәліметтерді өңдеуге қатысты геометриялық примитивтер, алдын ала құрылған примитивтерді қолдану мүмкіндіктері бар. Бүгінгі дәріс осы сұрақтарға арналады. Олай болатын болса, геометриялық примитивтер жөнінде айтатын болса, екі өлшемді графиканың басты түсінігі ол холост, канвас немесе. Канвас түсінікті графиктік бейнелерді немесе геометриялық объектілерді орналастыруға арналған арнайы объектеуге болады. Бұл Кентер кітапханасының күрделі объектісі. Бұл объектінің бұл объекті болғандықтан оның қасиеті, өзіндік оқиғалары, әдістері болатыны мәлім. Бұл объекті өзге объектілерге енеді, яғни контейнер ретінде орналастырылады. Өзге объектілерге геометриялық фигуралар, узорлар, виджеттер қойылған бейнелер тағы басқа болуы мүмкін. Холст канвасқа қойылған объектілер программа орындалу барысында өзгертілуі де, жылжытылуы да мүмкін, яғни басқарылуы мүмкін. Сондықтан канвас графиктік интерфейсті қосымшаларды құруда кем қолданылады. Себебі қосымшада виджеттерді безендіріп, яғни түрлендіріп, виджеттердің түрін, түсін, биіктігін, енін, орналасу орнын, тағы басқа суреттер қойып, анимацияларды, яғни қозғалушы денелерді динамикалық түрдегі бейнелеу мүмкіндіктері бар. Графистік редактордың функцияларын жүзеге асырып қолдануға мүмкіндігі бар. Графистік редактордың мүмкіндіктерін әрине біз сіздермен білеміз. Пайтон тіліндегі канвастың немесе холостың графиктік примитивтер тексті құру мысалын қарастыратын болсақ, міне канвас жаңағы канвас классынан канв деген объекті құрайық. Бұл канвас классының объектісі. Мұнда көріп отырғандарыңыздай ені, мұндағы жаңағы курсордың бейнесі, биіктігі, түрі, тағы басқа қасиеттерін стандартты объект ретінде анықтауға болатынын көріп отырсыздар. Сонымен қатар геометриялық фигураларды қою үшін алдымен координаталары мен ара қашықтықты өлшеу мәселесіне тоқталатын болсақ, барлық программалау тілдеріндегі графиктік мәліметтерді өңдеу барысында қолданылатындай терезенің сол жақ жоғарғы бұрышы 0-дан 0 нүктесі, координаталар жүйесінің 0-дан 0 нүктесі екені белгілі. Жалпы графиктік мәліметтердің ең кіші өлшем бірлігі пиксель екені де белгілі. Пиксель, яғни бір нүктенің түрі сол секілді жаңа канвастың жаңа сол жақ жоғарғы бұрышы 0-дан 0 нүктесі координаталар басы болып саналады. Бірінші координата OX өзіне, ал яғни OX өз бірінші координатасы OX өзіне, екіншісі Y өзіне сәйкес анықталады. Функцияның мәні және функцияның өзі деген секілді. Жалпы енді геометриялық фигураларда өздеріңізге мәлім түзу, тік-тік бұрыш, шеңбер, көп бұрыш секілді салу мүмкіндіктері бар. Пайтон тіліндегі түзу сызықты сызу геометриялық фигурасына қарайтын болсақ, бұл create line әдісі шақырылады. Объектіні құрғанымыз белгілі canvas create line. Ал түзудің бізге геометриядан белгілі түзуді салу үшін оның бастапқы және соңғы нүктесінің координаты көрсетілуі жеткілікті. Соған қатар түсі жаңағы ені қалыңдығы анықталуы тиіс. Міне көріп отырсыздар, 250-350
нүктелерін қосатын түзусіз отырмыз. Сонымен қатар 0-0 координаталар басы мен 100-100 нүктесінің арасын қосатын екі сызық түзусізік мысалын қарастырдық. Түк төрт бұрышты сызу x 50, y 50. Түк төрт бұрыштың белгілі түк төрт бұрышты сызу үшін жаңағы белгілі бір нүктеден жылжытуымызға болады. Айнымалыны координаталарын көрсету үшін тұрақты мәнді, өрнекті немесе айнымалын қолданатынына мысал көріп отырсыздар. Creator tangent әдісі шақырылады объектінің. Бұл объектінің да өзіндік түк төрт бұрышты сипаттайтын параметрлері бар. Түк төрт бұрыштың негізгі диагоналінің шеткі координаталарының көрсетіліп сызылатыны сіздерге тағы да мәлім. Мұндағы outline опциясы тік төрт бір шекарасының түсін анықтайды. Келесі геометриялық примитивіміз әртүрлі көп бұрыш сызу мүмкіндігі бар. Өзгертілген ерекшелігі бұл оның әр төбесінің координатысын беру арқылы анықталады. Мұнда объектінің, контур объектісінің create polygon әдісі шақырылады. Мұндағы көп бұрышты сызу үшін жаңағы тік жақшыларда жазуға да болады. Жаңағы матрицада матрицаларда жаңағы төбелердің координаталары беріледі. Мұнда көріп отырғандарыңыздай бұл тік төрт бұрыштарды сызу барысында мына қасиеті арқылы текстеу жүзеге асырылады. Ол берілген жағдайда міне екі түрлі көп бұрыштың салынғанын аңғару қиын емес. Түсі, текстеу мүмкіндігі және outline функциясы арқылы шекарасының түсі анықталғанын көріп отырмыз. Сонымен қатар геометриялық примитивтердің кең тараған түрі эллипс. Эллипсті басқаша жаңағы сығылған шеңбер деп та ойлауға болады. Ал неде Python-да эллипсті тұрғызу үшін сыртынан қоршайтын гипотетикалық тік төрт бұрыштың координаталары беріледі. Абалда эллипсті бұл create абал әдісінің шақырылғанын көріп отырмыз. Тағы да айталайын. Сыртынан қоршайтын гипотетикалық тік төрт бұрыш координаталары беріледі. Содан кейінгі геометриялық примитив ретінде геометриялық примитив ретінде сегменттерді айтуға болады. Сегмент сектор доға. Сегмент жаңағы шеңбердің сегмент қандай да бір бөлігі. Сектор доға үшеуінің айырмасын геометриядан білетін боларсыздар. Мұны сызу үшін style опциясының мәніне байланысты екендігі көрсетіліп тұр. Қалқы жайды да сектор сызылады, ал сегмент және доға сызу үшін мұна көрсетіліп отырған chord, arc мәндерінің қойылатынын атап өтейік. Бұны сызу үшін бұл үш элементті create arc әдісі шақырылады объектінің. Мұндағы шеңбердің сыртынан сызылған тік төрт бұрыштың координаталары қолданылады. Фигураның бұрыштары старт және экстендент опцияларынан тәуелді. Міне мысал келтіретін болсақ, canvas create arc жаңағы сырттан сызылған шеңбердің тік төрт бұрыштың координатасын қойып отырмыз. Старт, экстендент мәндері беріліп отыр. Және түсі canvas create мында сонымен қатар стилінің. Мына жерде стилі көрсетілмеген жағдайда сегмент сызылатынына атап өттік. Ал мында сектор сызылатынына атап өттік қалыпты жағдайда, а мында мына параметрін көрсету арқылы стилін біз сегменттің сызылатынын айқындап отырмыз. Сол секілді доғаны алатын болсақ, мында көріп отырғандарыңыздай доға шекараларының мәні стилі арк ретінде және ені екімен анықталды. Сонымен қатар графиктік режимде жұмыс жасай отырғанда графиктік режимде тексті шығару
мүмкіндігі да бар. Ал тексті шығарудың өздеріңіз білесіздер, графиктік режим мен текстік режимнің үйлесімі бір уақытта орындалмайтындығын, соған байланысты графиктік режимде тексті шығару үшін өзіндік әрекет әдістер қолданылады. Ол үшін create text, міне көріп отырсыздар, create text объектінің create text қарастырылған, сурет салдық деген сөзді шығарып отырмыз. Мынау жерде суретті шығару позициясы және ол берілетін текстің шрифтісі, жаңағы бейнесі, подчеркнутый немесе жирный деген сияқты. Сосын қай текстелуі текстің берілген контейнердің аралығында және түсі көрсетіліп тұр. Текстің сол жақ шекарасын мынау жаңағы текстелуінің қай жағымен оң жақ, сол жақ және ортасынан текстеу мүмкіндіктерін береді. Ағылшынша жаңағы батыс мәні деген сөзден W алынып тұр. Ал мында N мына символынан мына көрсетіліп отырған символдармен берілетін болса, олардың сол жақ, оң жақ, батыс, шығыс, оңтүстік, солтүстік деген атауларынан алынған екенін аңғару қиын емес. Және соның қай жағымен текстелетіндігін анықталып тұр. Рет қызыл түс екені белгілі. Енді арғарай қарайтын болсақ, мысалы қарастырайық. Мысалы қарастыратын болсақ, алдын ала құрылған примитивтерді айтап өтейік. Алдын ала құрылған примитивтерді қолдану үшін, қайта қолдану үшін холост объектілеріне идентификатор мен тектерді қолдануға болады. Бұл екеуін қолдану ерекшеліктері бар. Холост және онда үш объект құрайық мысалға деп отырмыз міне. Canvas, with, ені, түсі, фонының кезгелген графиктік бейненің фоны және суреттің түсі болатыны белгілі. Осы құрылған неге холостқа, канвасқа орналастырдық. Және бұнда авал, тік төртбұрыш, көпбұрыш, үш түрлі объектіні орналастырып отырмыз. Осы бұл скриптінің холост үстіне авальдік төртбұрыш салынатыны да белгілі. Әрқарай жаңағы модификаторларды, яғни өзгертетін түрлендіргіштерді әдістер алғашқы параметр ретінде осы объект идентификаторын көрсетіп қолдануға болады, модификациялауға болады, яғни түрлендіруге. Ол үшін мов әдісі объектіні x және y өсімен екінші және үшінші аргумент ретінде көрсетілген ара қашықтықта жылжыталуға мүмкіндік береді. ITM config әдісі бұл объект қасиеттерін өзгертсе, CORT жаңағы әдісі координаттарын өзгертуге мүмкіндік беретін модификаторлар бар. Міне соларды қолданып көрейік. SMOV RECT 0-ден 150-ге дейінгі жерге MOV жылжыту дедік. ITM конфигурация деп отырғанымыз қасиеттерін өзгертеді деп тұрмыз, яғни жаңағы тік төртбұрыштың түсін қалыңдығын өзгертіп отырмыз. Ал кортис әдісі координаттарын өзгертеді дейтін болсақ, міне авальдің координаттарын өзгертуге модификаторын былайша қолданып жатырмыз. Жалпы программада объект өзгерісі нақты бір оқиға арқылы жүзеге асады. Мысалы, мыштың сол жақ түймесін жеткенде тік төртбұрыш 2 пикселге төмен жылжытасың десек, онда міне мынадай функция құрастыруымызға болады. Сол функцияны өткендегі сабақтарымызда пернетақтаның немесе мыш манипуляторының оқиғаларына байланыстырып қоюымызға болады. Міне бейінді әдісімен байланыстырып қойып тұрмыз. Мына жерде өзге де өзгертулеріміз бар десек, жалпы айтқанда графиктік интерфейстің графиктік примитивтерді, алдын ала құрылған примитивтерді қолдану арқылы қалағанымызша белгілі бір тақырыпта графикалық мәліметтерді де өңдеу мүмкіндіктерін, оқиғаларын, қолданушының оқиғасын
жүзеге асыра отырып жоспарлауға болады. Жалпы қысқаша графикалық мәліметтер өңдеу тақырыбына мәліметіміз осындай. Білімдерімізді көрсетілген әдебиеттерден толықтырып меңгереді деп есептеймін. Тыңдағандарыңызға рахмет.